Елде кәсіпкерлерге түрлі қолдау бар. Мәселен, Ертіс аудандағы 78 азамат қайтарымсыз грант ұтып алды. Қазір бірі асхана ашып, аудан халқына дәмді тағамдарын ұсынса, енді бірі балалар киімін сатып, кәсібінің нәсібін көріп отыр. Ертіс ауданының тұрғыны 27 жастағы Жанар Разиева екі баланың анасы. Балалар киімі дүкенін ашу идеясы декреттік демалыста отырған кезде келді. Ауданның жұмыспен қамту орталығына келіп, Ембек Кезет порталына өтініш қалдырып, бизнес идеясын қорғады. Мемлекеттен қайтарымсыз 1 200 000 теңге сомасында грант ұтып алды. Қазір сол ақшаға ғимаратты жалға алып, құрал жабдық сатып алды. Очень качественный. Киімдер сапалы. Германия, Ресей, Түркия елінен тапсырыс бойынша жеткізіледі. Мемлекеттен қайтарымсыз грант берілетіні жайын естігенде еш ойланбастан сайтта өтініш қалдырдым. Бизнес жоспар құрып қорғадым. Құжат үрдісі өте жылдам. Ауданның жұмыспен қамту бөлімі үнемі кеңес беріп қолдау білдірді. Грант ақшасына дүкен ғимаратын жалға алдым, дүкенге сөре, үстел, киім, ілгіштер сатып алдым. Өте ризамын. Потом, когда услышала про безвозмездные гранты на сайте ENBK.KZ, подала заявку онлайн. Жас кәсіпкер ана бір адамды жұмыспен қамтып отыр. Кезектесіп, екеуі дүкенде сатушы болып еңбек етеді. Алдағы уақытта киім ассортиментін кеңейтуді көздеп отыр. Себебі саудалап отырған заты сұранысқа ие. Ал 26 жастағы жас кәсіпкер Бақтаулет Ахмет асхана ашу балалық шағының арманы екенін айтады. Ол да бизнес идея жасап, қорғап грант ұтып алды. Кішкентай кезімде жаңағыдай поварға қызғам қатты. Сюда соусын, столовый ашу түнгет, ошаққа көшіп келдім, оңтүстік қазақстан облысынан. Мемлекет тарапынан берілген ақшаларды алдым, грант алдым, грант алғасын, жәймендіп, осы асханамызды ашып, істеп атырмыз. Оған пицца пеш алдым, өзіме керек оборудованиелерді алдым, донер аппарат алдым, фастфудқа керекті көп заттар алдым. Өзім жана продуктілерін алдым, фастфудтың, пиццаның нелері бөлік болды, сондайлардың бәрін алдым. Қазір Бақтаулет 4 адамға жұмыс беріп отыр. Аспазшы, кассир, даяшы мамандарын жұмысқа тартты. Жас бизнесмендер жасалып жатқан зор мүмкіндікке риза. Жалпы ауданда ұлттық жоба аясында түрлі бағытта грант бөлінеді. Басты ниет, мақсат, әрекет дейді мамандар. Ертіс ауданында көбінесе мал өсімдік шаруашылығын дамытуға немесе құрал жабдық жасауға өтініш түседі. Биыл 95 миллион теңге сомасында грант бөлінді. Қайтарымсыз грант 400 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде, яғни 1 200 000 теңге құрап отыр. Это безвозмездные гранты даются до 400 МРП, это 1 200 000 на сегодняшний день. Ұлттық жобаның көкжиегі кең, және де жас кәсіпкерлерге қолдау болып табылады. Бастысы мақсатты айқындап, еңбек ету. Әйгерім Тоқпанқызы, Алексей Михедов, Ертіс Ақпарат, Ертіс ауданынан.